Сәлем достар, қалайсыз менің ранларым достар. Бүгін менде әлімжеттіктің әлсіздігінің 4-ші сериясы болады достар. 4-ші сериясына қош келдіңіздер. Көрмей жатып тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал микрофонымды бастайын. Сабаққа кеш шығып қалмайын. Тез барайын. Кеше жандостың үйін көрдің ба? Көрсетті ғой. Түсінбедім қандай жандостың үйі. Сенің үйіңді кеше тіркелей эфирді біреу көрсетті. Үйіңнің жатқан жеріңнің бәрін, қарындасың түрін, кухня бәрін, ыдыстарын бәрін көрсетіп шықты, холодильникке дейін. Кім көрсетті? Білмеймін әйтеуір. Байс 07 деген. Сен кеше үйіңді көрді қой, үйіңді жумайсың ба? Стенаң бәрі сатпақ қой, дастарханыңа шейін. Кім салған менің үйімді әлеуметтік желіге? Не бәрі шулап жатыр барлық мектеп? Жандос, үйіңді жинап қоймайсың ба? Кеше эфирде көрдік қой. Сен кім оны көрсетті? Айтпаймын, тауып аласың өзің. Жандос, саған бірден айтуым керек. Жандос, саған қатты қауіп төніп тұр. Осыдан кейін мына екі оңбаған, екі дос сенің үйіңе келіп, сені өтірік алдап суытып шығартып алып, сені ұрып тастайды. Өзіңе бекем бол. Сен оны қайдан білесің? Кеше мен оларды клубтан көрдім. Кеше солар ойласып отқан. Және менің үйімді кім сүрген білесің бе? Білем. Кім? Айтшы. Мына сол екеуі. Көрсетейін мен оларға. Өзіңе бекем бол. Оңырау соғады. Кеше эфирде Аделияның ағасының үйін көрдіңіз. Аделияның үйі жаман ғой, хотя қызы ғой, ол жинап қоймай ма үйін? Дұрыс айтасың, кеше мен де көрдім Байс 07-тен. Миллион лайк болып жатыр ғой. Дұрыс айтасың. Олар мені оңайлықпен далаға шығартып бұрады екен ғой, мен шықпаймын бәрібір де. Мен олардың алдағанына көнбеймін. Мен бұл жаңалықты айтады, мамам айтатын болсам, анамның жүрегін ауыртып, базон шашқым келмейді. Жарайды, айтпай қойын. Ой, жаным, балам, келдің бе? Янышым, келдім. Жүр, есігін қағайық. Балам, бұл кім? Мен ашып келейін. Аналар келіп қалды. Не істеймін? Анама кесір демесе болар еді. Аға, кім ол? Шын емес. Қазір. Ой, балалар, не керек? Апай, Жандос шыға ма? Қазір балам айтып келейін. Жандос, балам, екі бала кеп тұр, Жандосын достарымыз деп далаға шыға ма дейді. Ой, мама, шықпай қоям. Далаға шықпайды деңізші. Жарайды. Балалар, Жандос далаға шықпайым дейді. Неге, апай, сұрап көріңізші? Білмеймін, шықпайын дейді. Ой, кетіңдер бар. Милиция шақырма айтпесе. Анашы, мына балдар кет қалды ма? Қуып жібердім. Түсінбейді екен сөзге, шықсын дейді. Маған бір бергендері барды, беріп қойғандары барды төлеп. Міндетсініп сөйлейді ол маған. Мама, олар сондай танитын бедің? Бұзық балдар. Жолама ондай балдарға. Жоспарым іспей қалды. Кім қай тоқылдағы айтып бер, ұстап алсам оңдамаймын. Сәлем достар, қалайсыз менің достарым. Достар, бүгін де әлімжеттіктің әлсіздігінің 5-ші сериясы болады, яғни бұл соңғы сериал. Ал көрмей жатып тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал микрофонымды бастайын. Мама айтпақшы, біздің жинап жүрген ақшамыз бар еді, қанша екен? Соны бір үй сатып алайық та. Қазір санап келейін. Примерно 70 мыңдай шығып тұр ғой. Мам, үй іздеп көрейік. Күшті ғой. Ал апа, қоныстарыңыз құтты болсын, іші жаңа, сырты малға толсын. Әумин қызым, рахмет сағанда. Міне ала қойыңыз. Кілтін. Тағы да құтты болсын. Және олар бақытты да баянды ғұмыр кешеді. Сау болыңыздар достар.